Қайырлы кеш, қымбатты көрермен. Армардақ тағайын. Бүгінгі хабарымыздың қонақтарымызды ортаға шақырайық. Күреңбел триосы. Түрлетіңіздер, жігіттер. Қош келдіңіздер, әдемі. Әнмен бастасақ сұхбатымызды. Қош көрдік. Ал, әнмен болса, әнмен бастайық. Қандай керемет, я? Келесіздер, жігіттер. Түрлетек, әңгімізді шай үстінде жалғастырамыз. Ал, жігіттер, қош келдіңіздер, қалай жеттіңіздер. Қош көрдік. Ең алдымен әңгімеміздің басын.
чай іше отырыңыздар. Жаңағы топтың құрылуынан бастасақ, есімдеріңіз кім, топ қашан құрылды? Ал, айта беріңіздер көсін. Мен есімім Алмас болады. Ага. Кербұлақ ауданы Сарыөзек ауылының тумасымын. Мен есімім Азамат болады. Бізде сол Алмас бауырымыздың жерлесіміз. Азамат. Мен есімім Мәулеш. Таразда туылған, бірақ өскен жерім Сарыөзек. Ал топтың құрылуы, тарихы. Кімнің идеясы болды? Бұл негізі топтың құрылуы, біз мына ауданда жүрген кезде, енді анда-санда құрылып өзіміз басымызды құрастырып ән айтып жүрген болатынбыз, бірақ енді тойға шығып жүрдік. Анық құрылмағаны өзі де. Бұл топтың өзі құрамы өзгеріп тұрды. Алмас бауырымыз осы кейіннен кеп қосылып, осы Жетісу облыстық Дәнеш Рахышев атындағы филармониясына келіп, қызметке орналасқаннан кейін барып, топ нақты құрылған болатын осы бір жарым жылдың көлемінде ғана құрылған. Азақ уақыт болыпты ғой. Басшысы кім өздеріңіз? Жетекші. Бір дейміз. Жетекшіміз. Бірге ой салдыңыздар, бірге аяқ астына құрып кеттіңіздер. Енді бұл жетекші деп отырсыз ғой жаңа. Жетекші дегенде жаңағы әнімізді, таңдауымызды және даусымызды бөлуімізді әрқайсымыз өзіміздің ойымызды айта береміз. Жаңағы дауыс бөлу жағынан осы Мәулеш бауырымыз өзінің ойын қосады, Алмас бауырымыз да өз ойын қосады. Енді үшеуіміздің ортақ ойымыздан осылай жаңағы жұмысымыз жүре береді, репертуарымыз. Қазіргі таңда тек тойларда ғана емес, өнерде де ән айтып жүрсіздер, иә? Ал енді барлығы үшін қызық сұрақ шығар, иә, топтың аты ерекше екен, иә? Неге Күреңбел? Әлде өздеріңіз шыққан жер? Иә, біздің шыққан жер, біздің жаңа Кербұлақ ауданы өңіріміз Күреңбел деп аталады. Соған байланысты, иә? Соған байланысты. Керемет, шыққан жердің атын дұрып біліп жүре беріңіздер. Енді бүгінде бір жарым жыл болыпты құрылғандарыңызға. Репертуарларыңызда қанша ән бар, қаншауы жазып үлгердіңіздер, қаншауы дайындық үстінде? Енді біз репертуарымызда авторлық ән өте аз. Енді жаңадан бастап жазып келе жатырмыз. Енді бір екеуі жарыққа шықты. Енді бұйыртса тағы бір екеуі осы. Төртеуі жазылып отыр. Төртеуі жазылып отыр. Қазір үш ән бар, иә? Репертуарда. Қазір енді өзіміз жаңағы қазақтың халық әндері бар. Мынау қазақтың танымал композиторлардың әндері бар. Сол кісілердің әндерін сахнаға шығып орындап жүрміз. Иә. Негізі продюсер жоқ топта. Продюсер жоқ. Музыкалық продюсер де жоқ. Өкінішке қарай жоқ. Негізі енді киімдеріңізге, енді жаңадан құрылған топ қой, әлі алда деп ойлаймыз. Костюмдеріңізге қарасам, бірдей өте әдемі, жарасымды, ашық. Костюмге ақшаң кім берді? Ақшаң емес, негізі жеке дизайнерлеріңіз бар ма деген ой, кіммен ақылдасып қалай тіктіресіздер, ақылдасатын кісілер бар ма, дизайнер бар ма деген сұрақ беріп отыр негізі. Арнан ақша сұрасы көрші. Енді біздің басшыларымыз киіндіреді ғой. Бастықтарымыз филармония. Сол жақтан аласыздар, иә? Топ болғаннан кейін енді бір адамның ғана ойымен жүрмейтіндеріңіз анық, иә? Андай бір кездер бола ма? Авторлық жаңа өлең жаздырайық деп жатырмыз, мысалы бір үш өлеңді алып келді ортаға, мысалы Алмас екеуіңізге ұнамай қалатын, мүмкін екеуіңізге ұнап Алмасқа ұнамай қалатын кездер ой жата ма? Жоқ, әлде ойларыңыз бір ортадан шығып андай айтпасаң айтпады кетіп қалатын кездер ой ма? Болады ондай. Өзің айтып ал депші. Азамат бауырымыз айтады, негізі көбінесе сондай ма, халық тыңдайтын, халыққа тыңдайтын әндер айтайықшы дейді да. Осындай Өмір өзен бағана айттық қой, сол мысалы халық тыңдайтын ән. Ал Алмас керісінше, ол шетел тыңдатпаған. Кім сүйікті әншің? Сия ма? Соларды тыңдап өсіп қалған. Жалпы шетелский бала өзі. Ән таңдаған кезде қиындық туындамай ма? Бірақ енді мен өз ойымды қосамын ортаға, мынау қазақта айтады ғой, естен айт, естен болмаса ескен айт деп. Осы сөзімен жеңеді бізді. Сол бұрынғы халықтың құлағында қалып қалған әндерді қайтадан жаңғыртсақ деген ойымда менікі. Енді жігіттердің өздерінің талғамы бөлек негізі. Бірақ енді соған қарамастан өзіміз трио болып, өзіміздің жаңағы жеке ортамыз тауып алдық деп ойлаймын. Иә. Қазір негізі білесіздер ғой, өнерде жүргеннен кейін мықты бір жаңағы еңбек ету керек, не болмаса мықты артында продюсер тұру керек деп жатады. Сіздер келісесіздер ма? Сіздерде енді продюсер алу жоспарда бар ма? Неге топ әлі күнге дейін продюсерсіз жүр? Әлде араларыңызда біреу жаңағы продюсерлік ете ма топқа? Атты шығару үшін қазіргі таңда желі арқылы да танылып жатыр жастар. Сіздерде де сондай ойларыңыз бар ма? Қазір барынша біз желімен жұмыс жасап отырмыз. Соған кіріп жаңағы подписчиктарымызды жинап, жаңағы
TikTok'a videolar салып, мына шеу жаман айтты деп. Бәрі көрінуші кәдім. Ол емес, ол емес. Олай да салдық. Олай да салдық. Кәсіби деңгейде салғымыз келіп, солай шығарып жатырмыз. Пікірлер жазыла ма астына негізі? Жазылып отыр. Сын айтылса қалай қабылдайсыздар? Топ. Енді сын түзелмейді, мен түзелмейді дейді. Сынға жақсы, жақсы қабылдаймыз. Сынға жақсы қабылдайсыздар. Қандай көп, мысалы, әлеуметтік желіде жазасыздар ғой, сынға астында көбінде. Біздің тарыздық жігіттер ғой деген пікір емес пе, ондай емес пе, кәдімгідей? Сондай. Мен құдалымда болған жігіттер ғой деген сияқты емес пе? Ондайларда кездеседі. Енді қосымша табыс көзі білеміз ғой, бірден бір табыс көзі ол той, құдалық, той жиындар енді қазақтың. Анандай бір арнайы тапсырыстар болатын кездер бола ма, мысалы, бір әулеттің төртінші құдалығына барып, бесіншісіне тағы да шақырыпсыздар, осы үш жігіт шақырайықшы, келесінші тағы да деп құдалығына құқап жатып, сондай бір кездер болады ма, ондай кезде төртінші тойға барған кезде баға түсе ма керісінше, или баға көтеріле ма деген сияқты. Сіз айтқандай мәселе 17 рет болған шығар. 17 рет болған ма? Әрине өседі. Өседі? Иә. Енді кейде тойдың иелеріне ұнайды, кейде жаңағы тойдың құда болып келіп жатқан құдаларына ұнайды. Сондықтан жаңағыда құдаласып жатқан деген құдасына звондайды ғой, өткенде сіздер жалдаған әншілер болса, солар бізге де шақырып берсеңіздер деген ондай сұраныстар көп болып жатады. Енді бір шаңыраққа бір 2-3-4 рет емес, бір 5-6 рет барған кезіміз болды. Туыс болып кеткен кісілер кәдімгідей, өздеріңіз шай ішіп жатырсыздар. Құдадан сұрап, жаңағы туысқандарынан сұрап, Шымкентке барып келген кезіміз болды. Қанша бардыңыздар деп бәрі ақша сұрап жатыр. Нені айтсаңдаршы? Шетелді айтсаңдаршы. Ол бір деп отыр. Мақтанамай ма кәдімгідей? Негізі өнерде жүргеннен кейін ол жерде өсу болу керек міндетті түрде. Енді сіздер әлеуметтік желі деп айтып жатырсыздар ғой жаңа. Қазір көбісі осы топпен жұмыс жасайды. Сіздер қандай еңбек жасап жатсыздар қазіргі таңда? Белгілі бір жаңаға болады ғой, телевизиялық жобаларға қатысып, не болмаса бір ірі осы біздің республика көлемінде, әлем деңгейінде өтетін халықаралық байқауларға қатысу деген сияқты ойларыңызда бар ма, жоспарда бар ма жалпы? Әрине, оған жаңағы сіз айтып тұрған неге біздің авторлық өлеңдеріміз керек болып отыршы. Міне енді бұйырса біздің 4 әніміз шықса, соның ішінде жаңағы бір жақсы өлеңдер болатын болса, біз міндетті түрде жаңағы жарыстарға, конкурстарға қатысатын боламыз. Негізі солай жұмыс жасалып жатыр иә қазір топпен. Әрине. Енді алла бұйырса алдымызда осы өзіміздің Мұқан Төлебаев оркестрінің жетекшісі Әли Алпысбаев ағамыздың үлкен конкурсы болады, республикалық конкурс. Соған енді қатысасыздар. Қатысамыз әрине. Бас жүлде ғой біздің. Біз дайын біліп отырсыздар ғой. Алдын айтқаныңыз келсін. Енді топта жаңағы ән, жеке ән жазып жатырмыз деп жатсыр, авторлық ән. Кім жазады, сазгер кім? Әлде тапсырыс беріп қойдыңыздар ма? Араларыңызда жазасыз. Алматыда жаздырасыздар, әлде өзімізді жасалып отыр деген екі әніміз осы жаңағы орындалған Өмір өзім дегенде әніміз осы жаңа айтып өткендей Әли Алпысбаев ағамыздың әні, сол ағамыздың екі әнін бірдей алып ұнатып. Өмір өзен және Аққуым боп оралдың деген екі әні. Ал қалған екі өлеңді кімнен сатып алдық? Ізбасар деген жігіттен бір патриоттық ән сатып алдық. Ізбасар. Сататын адамды сата бере ма, жоқ әлде сіздердің дауыстарыңызға келе ма, табиғаттарыңызға келе ма, қарай ма? Қазбек Құрайыштың қасында қыз Ізбасар, иә? Сол жақты? Иә. Ана дауысымызға келген қарағанда біз өзімізге ән жібереді, соған өзіміз таңдау жасап, маған аламыз. Бізге 10 шақты әндер жібереді, соның ішінен таңдаймыз ғой. Өзімізге келеді ау деген алып. Енді сазгерді ұятқа қалдырмай, енді хит қылыңыздар әнді. Арнай болады ғой, көп топтар бар қазір, иә, көбісі баянмен шығып жатыр. Карантиннен кейін сол баян домбыра гитара дегеннің дәурені қатты жүріп кетті, жасыратын емес, иә. Әр бір топтың өзінің бір ерекшелігі бар. Сіздерде мысалы қандай ерекшеліктеріңіз бар, мысалы бүйтіп халықтың көңілінде қалып, өлі әннен бастап мысалы. Күрең дегенде елең ете қаладың ба? Түрлеріңіз әдемі болып тұр ма шеуіңіздің деген. Біз былайша айтқанда универсал дейді бізді көп. Домбыра баянымызда бар. Көп аспапты, иә? Иә. Домбыра баян, жаңағы синтезатор ойнай береміз. Негізі жаңағы міне мынандай да дауылпазда ойнай береді. Негізі біз бастапқы орысша фундамент дейді ғой, бастапқы өнерді бастамамыз бұл. Ансамбльда ойнап басталған болатын. Біз жаңағы күреңбел фольклорлық этнографиялық ән-би ансамбль деген ансамбль болған, сода фольклорында отырып аспапты ойнаған болатынбыз. Аспапта ойнай дегенсіздер, негізгі мамандықтарыңыз жеке дауысты ән айту немесе топпен ән айту ма, жоқ әлде белгілі бір аспапты меңгердіңіздер ма, оқыдыңыздар ма? Дипломдарымыз аспапқа негіз. Негізі Мәуліш бауырымыз әншілікті оқымаған бұл жігітте. Бұл жігіт дирижер. Дауысы керемет. Мен өзім
негізгі аспабым сырнай. Аха. Аспабым бәтірді. Аха. Әңге оқымадық. Алмас прима деген аспап бар. Білесіздер ме оны? Оған деп. Жоқ. Ана балалайка сияқты. Прима деген сүтті ғана білемін деп. Балалайканы білесіздер ғой? Үш бұрышты болады ғой. Соның домалақ түрі ғой. Домбыраның соның қазақша варианты. Иә, қазақша варианты соның. Үш ішекті. Енді алдағы уақытта со приманы алып шығу ойыда бар ма? Приманы сырна жетген. Көпімізді. Енді аранжировканың ортасына қосып жібермесе. Мүмкін болады ондай. Олай да болады негізі. Олай жеке алып шығамайсың ау оны. Жалпы аспаптармен айта береміз дейсіз ғой. Енді мен білемін де Күреңбел халық театрын ойнайсыздар иә? Мәулеш жүре ме? Қалай ойнап жатырсыз? Қазір ол жақта жоқсыздар. Қазір қол тимейді. Қол тимейді. Сіз дайындық қалай болып жатыр екен деп сұрайын десем. Енді шығармашылықтан бөлек жаңа кеш беру деген сияқты дайындықтар жүріп жатыр дейсіз ғой. Енді бір жарым жылдай уақыт болды, екі жылға жуық қой. Кеш беру. Жоспарда бар ма осы жылы? Осы жылы бұйырса, осы Талдықорған қаласында беретін шығармыз мүмкін. Енді жоспарда бар. Жоспарда бар. Осы жылы күтейік па? Біз былтыр біз ауданымызға барып жаңағы кешімізді беріп келгенбіз. Ауылдарды аралап. Репетиция жасап мына жаққа үлкен концерт қоямыз десеңдерші. Бұйырса енді мына әндеріміз бітсін деп күтіп отырмыз сол жаңа әндерді білсе. Енді отбасыларыңыз жайлы. Ойлағансыздар ма, үйленгенсіздер ма, қанша бала шаға бар? Секрет деп айтпаңыз. Ертең жұлдыз болып кеткенде айтамыз, біз айта береміз. Біз айта береміз. Менің 5 балам бар. Ой. 4 қызым, 1 ұлым бар. О, қандай керемет. Көп балалы әке. Иә. Статусыңыз биік. 3 балам бар, 2 қыз, 1 ұлым бар. Аха. Бәрекелді. Менде 2 қыз, 1 ұл. Аха. Жұбайларыңыз да осы өнер саласында ма? Менікі. Аха. Менікі өнер саласында. Менікі негізі жұбайым биден бітірген хореограф. Өнер ғой? Иә. Кейіннен кітапханаға ауыстырып жіберді. Тұрмыс сол күнде. Жұбайым өнерге қатысы жоқ, тіл маманы. Мұғалім. Мұғалім. Керемет. Жақсы, жақсы, жақсы. Ал енді бізде үрдіс бар. Келген әрбір қонақпен ойнаймыз. Сіздерді де ойынсыз қайтармайық. Ортаға шығайық. Келіңіз. Әрине. Қандай ойын екен? Оңай ойын ба өлесі? Ал енді Дамир, ойын шартымен таныстырсың, қонақтарды. Кеш жарық әріптестер, кеш жарық жерлестер, көргеніме қуаныштымын. Кеш жарық. Иә. Еламаныз сіз бенде. Кеше көрдім ғой. Ойын шарты бойынша жігіттер енді қазір жалпы ән айту барысында дыхание өте қажет дүние ғой, демалыс, әрбір куплет сайын, әрбір қайырма сайын. Соған байланысты қазір енді сіздердің кәсібилік шеберліктеріңізді тексереміз. Ән айтып тұрып, әрбір сөз сайын картаны үрлеп жерге түсіруіміз қажет. Мысалы, қош енді қош болып күрең күз деген сияқты. Үшеуіміз бірге. Бір жолын айтасыздар, үрлейсіздер. Бірге үшеуіңіз. Бірге. Аха, бірге. Кім қанша карта? Картаны жерге түсіруіміз керек. Иә, жерге түсіру қажет. Бір-бір картаны түсіру керек, қарамай өлеш бітіп. Бір-бірден келіп, иә, бір-бірден келіп түсіргенше. Ал кеттік көрейік. Басташ қазір. Өзіңіз айтыңыз. Ал. Әр әннің арасында әрбір бір жолды айтқан сайын үрлеп тұру керек. Кеттік. Шұру керек қобыр картаны. Жаз болса жарқыраған. Үрлеу керек. Үрлеу керек. Аха. Көгеріп толқындайды япурай. Ал шет алай. Айтып тұрамыз, біреу түскенше, біреу түскенше. Толқын басқан мөлдір суың ай шайқайды жас балады көлдің бетін ай. Бастайық, бастайық та кеттік. Әні жалғастырамыз, жалғастырамыз, жалғастырамыз. Біреу түскен жоқ қой, түскен жоқ, түскен жоқ, кеттік. Түскенше біреу түскен жоқ, біреу түскен жоқ. Содан мәлік жалғастырады ары қарай. Кездессем ұрлана қараймын. Бұл кет келесі, келесі. Асаудай тулайды жас жүрек, мен сені жаныма бағам. Бұл кет келесі. Алмас. Маған тиіспеңіз. Иә, болмайды, ортадан біреу. Ортадан біреу да көтеріп. Есімде алғашқы махаббат. Алмас бітті. Жоқ, кет, кет, келесі, келесі. Есімде алғашқы махаббат. Есімде алғашқы сауық кеш. Ләззатын. Тағдырдың өзің шеш. Жалғастырамыз, кеттік. Аға, жалғастырамыз. Әнді жалғастырамыз, кеттік. Ал, бәрі түсіру керек. Бәрі түсіру керек. Қалыңнан бастайын, е? Қалыңнан бастайын, аға. Кеттік, кеттік. Қайлап алайын, сіміллә деп.
Сенің көзіңді. Козыр қызлайыр. Сенің көзің түпсіз терең, тұңғиықтан жаралған. Бізде қатырымыз ол. Сонда жатыр менде жүрген, орында алмас бар арман. Сенің жүзің көктегіннен, жердің елдің әр алған. Шашыңыз қозғалмайды ғой, шашың сенің жамбас бар. Үрлеу біз шеке тартып үйрек қоғам көйдім. О, кеттік. Шарманда кешқар орман. Баспен екермедің. Сенің жүзің көкте гүлден. Әні. Кет, кет, келес, келес. Жерде гүлден әр алған. Шашың сенің жамбас бағын. Шармандағы қар орман. Кет, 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 кет. Қаскірпігі қарлығаштың. Бұл, ол, алмастығы біліп алмай. Қанатына келмедік қой. Қанатындай қаптары. Үлбіреген жүзің сенің. Ақжібек пе мақтама. Әсем басың әпәдемі. Мүсініңе шаққана. Шие дейін еріндерің. Қызарып тұр шоқтана. Кет, кет, кет. Әсем басың әпәдемі. Мүсініңе шаққана, шие дейін еріндерің, бозарып тұр жоқтана. Бозарып тұр деген жүрсің? Бұрау деген ойда құрастыра бердің кенде өз. Бозарып көт, бозарып көт. Кеттік ау, сүгіттер. Король қарға. Қош енді қош бол, сол әнді айтман айтайықшы сонда. Қош енді қош бол, күрең көз. Әні? Күрең мұңсаған жібергіз. Енді арғатай. Кет, кет, кет. Білермін деп ем, түлердім. Әне. Білермін қалай, білермін. Кет, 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 кет. Ошы әнін айта берікші олған күші. Ошы қош бол күрең көз. Күлермін деп ем, түлердім. Өле бақуатқа сәксіздер, өле айтар жүр жоқсыздар. Құлаған жоқ қой. Құлай, құламапты кешіңізді. Әңгейді, әңгейді, әңгейді. Білермін. Кет, кет, кет. Шеу қалды. Жіктер дамай. Қош енді қош бол күрең көз. Күрең мұң саған жіберді. Әне. Күлермін деп ем, түнердім. Неге ортасы қалсаған? Отырып айтайықшы бір. Білермін қалай. Білермін. Кет бірге. Білермін. Жарайсыр. Күшті, керемет. Енді жігіттер, ән айтып тұрып, мұнан жинап жарысайық. Рахмет, қана сәттілік дейміз, жерлестер өнердің өрінен көрінейік, өрінен көрінейік. Бұйыртса, жаңа бағытта, жаңаша әнмен хит болуларыңызға шын жүректен тілектеспіз. Қашанда көтерің көп көңіл күйде жүрек. Дамир рахмет, керемет ойын болды, бізге ұнады. Ал жігіттер, көп-көп рахмет, шығармашылық табыс. Тілейміз эстраданың биігінен көріне беріңіздер. Рахмет. Жақсы жігіттер, келесі кездескенше, әндеріңіз хит болып, жетісуға келетін адам көп болсын. Жалында кіне барыма, бір қарауға шыдармын шыдағанға. Жарқыным ау жалынды сүймек тұрма, жақындауда қиын ғой. Әр адамға домалайды дүние доптай болып ешбір теңің сен жүрсің жоқтай болып түңілдірмей көзіме көрін шылғи түнгі тауда оттай болып сен жан
шалында кінә бар ма? Қарттықта бір келеді тер адамға. Жаудаң, жаудаң қарарсың сен де бір күн жастығыңның жалауы құлағында. Домалайды дүние доптай болып, ешбір теңін сен жүрсің жоқтай болып. Таудан көрінген оттай болып, түң әлдірмей көзіме көрін шылғи, түнгі таудан көрінген оттай болып. Тамаша, бүгін бізде Есенғұл Жақыпбектің сөзіне жазылған «Сен жалынсың» әнін орындаған әнші актриса сазгер Жаңыл Мерсимова бүгін Шіркінайдың төрінде қонақта. Қалыңыз қалай, Жаңыл ханым? Қош келдіңіз. Көрсіпегені біраз болды. Қайырлы күн болсын бәріңізге. Біз сізді Шіркінайдың төрінде көргенімізге қуаныштымыз. Мен де қуаныштым. Енді сізді театр актрисы ретінде барлығымыз танимыз, білеміз, бірнеше қойылымдарыңызға бардық. Жалпы қазір театрда, жалпы қандай қойылымдарға дайындалып жатсыздар, қандай рөл сомдап жатсыздар айта кетсеңіз, жаңалықтарыңыз болсын. Иә, осы жақында ғана көркемдік жетекшіміз Данияр Базарқұловтың жаңа режиссерлығымен қойылған «Қазақтың тойы бітпесін» деген керемет қойылым. Қойылым өтті, сосын жаңа кездесумен қоштасу деген жаңа қойылым қойылды. Алмат Шарипов деген Орал қаласынан жас режиссер келіп, жақсы қойылым қойып кетті. Сосы спектакльдерде ойнаймыз. Таңнан кешкеден сұрақта дайындықта жүрсіздер негізі. Иә, жаңа қойылымдарға байланысты сосын билейтін биіміз бар, әніміз бар, жаңа жаттығуларымыз бар. Сіздер жұмыстарыңыз күшті, кешкеген ойнап билеп жүрсіз. Енді ондай емес. Сізге ойлайды барлар өзіңші. Иә, солай ойлайды бәрі негізінде өзінің қым қауыры не деп жүреді жаңағы. Қиындығымен бірге, қуанышымен бірге жүреді. Иә. Жаңыл ханым, енді сізді театрда жүргеніңізге біраз жыл болды, біздің өзіміздің театрда жүргеніңізге. Осы уақыттан қанша кейіпкерді сомдадыңыз? Және ішінде сізге қайсысы жақын? Жалпы сол жақын рөлдердің ішінде қайсысы сізге жеңіл, оң жамбасыңызға келеді, өзіңіздің болмысыңызға кішкене жақындау? Иә, енді биыл театр сахнасында жүргеніме 20 жыл екен биылғы уақытта. Көп уақыт. Енді ең алғашқы театрға диплом аласып келген кезде ертегіден бастайды ғой, әрбір әртіс сонда бір Алдар Көсенің Қарашаш рөлінен бастағам. Ал енді осы 20 жылдың ішінде енді қаншама рөлдер ойналды, оның әрбір маған берілген рөлді мен мынау маған қиын болды, мынау менің рөлім емес деген емеспін. Ешқайсысы маған жат болған жоқ, жаныма жақын. Бәрі өзіміздің жаңағы 9 ай толғатып дүниеге әкелген сәбидей қараған рөлдеріміз ғой. Сондықтан ол енді бізге жат болмайды. Барлық рөлім маған жақын. Бәрі менің жамбасыма түскен рөл деп ойлаймын. Иә, өзіңізге ыңғайлы. Иә. Енді әртіс шынайы ойнау керек, көрерменнің көңілінен шығу керек, ол үшін үлкен кәдімгі еңбекті талап етеді, білеміз. Сіздерде осындай өзіңізде жеке бола ма? Мысалы, бір қойылымдағы рөліңізді ойнап болып, келесі рөлге дайындалатыңызда сол рөлден шыға алмай қалатын сәттеріңіз? Үйге барғанда да ананың сөзін емес, бұрынғы сөзді жаттап жүретін, айтып жүретін? Иә, ол күнделікті жұмыста қайталанып тұратын жағдай. Мысалы, осы жақында ғана «Қазақтың тойы бітпесін» қойылымында мен мысалға жаңағы осы әлеуметтік желі десек те болады, бүкіл халықтың рөлін ойнадым да, үш актер ойнадық. Бір нақты ол осындай есімдегі рөл емес, бүкіл халықтың қазір жай күйін жеткізетін. Қарама қарсы бізде кездесумен қоштасу қойылымы үшінші этажда дайындық жүріп жатты да. Біз сахнада жаңағы осы жақында ғана шығу керек.
қойылымға дайындалып жатты. Сонда мен ана 3-ші этаждағы спектакльде де ролім болды. Тура ортасында шығатын жаңағы 2-ші пландағы главный роль деп айтуға болады, тоже. Оның характері мүлде бөлек, а мынаның характері тіпті мүлде бөлек те, екеуі бір-біріне сәйкес келмейді. Мен мына спектакльді бітіргеннен кейін ана жаққа барып, ана кейіпке еніп, соны дайындау, дайындау. Басқа состояниемен ар жаққа барып көрдіңіз ғой. Сол кездерде кішкене қиындықтар туындады. Сөздерін шатастыра алмайсыз ба? Сөздерін шатастырмауға тырыстым, мен шатастырып та жібердім негізі. Бірақ сахна келді дейді ғой, енді сахнаға шыққан кезде 2-ші қойылымның премьерасында енді сәтті алып шығуға тырыстым. Бір-біріне араласпады. Сахна киелі деп жатсыз ғой. Жалпы театр мәдениетін театрда істейтін адамнан артық ешкім білмейтін шығар. Жалпы театрға бару этикеті қандай болу керек сіз үшін? Сіз мысалы сахнада ойнап жатырсыз, сізді тамашалап отырған көрерменнің этикеті қандай болу керек? Сол жайында өзіңіздің пікіріңізді айтып өтсеңіз. Көп актерлерге мешат етіп қолу мүмкін ғой сахна залдағы шулау, басқа дүние. Театр енді киімділікшіден басталады дейді ғой. Сол театрдың босағасына аттағаннан бастап, театрдың өзі тұнып тұрған мәдениет қой, мәдениет ордасы. Кіргеннен кейін жаңағы бізде музей бар, Бекен Римова атындағы. Ой, Бекен Римова апамыздың жаңағы жеке музейі бар, одан кейін жаңа дүниеден өтіп кеткен, осы театр ашылғалы бері 50 жылда ойналған рөлдердің жаңағы суреттері, журналдары, газет журналдары, одан кейін жаңа актерлардың киген киімдерімен бірге, одан кейін дүниеден озып кеткен актерлардың портреттерімен, киген киімдерімен құрылған үлкен музей бар. Келген көрермен сол жерді аралап, өзіне керекті мәлімет алып, ол жерде жаңағы қатты күлуге, не болмаса қатты дабырлап сөйлеуге өзінің бір тоны болады, театрдың өзінің бір үні болады. Одан кейін әрине сахнаға залға кіргеннен кейін енді қойылым басталар кезде ең бірінші телефонды өшіру керек, бір-бірімен сөйлеспеу керек, мүмкіншілік болса кішкентай баламен келмей қойған да дұрыс. Енді кішкентай балаларға арналған бізде ертегілер бар ғой, енді соған келсе болады әрине баламен. Театрдың өз мәдениеті бар. Иә, өз мәдениеті бар. Тіпті көрермендердің ғана емес, осы актерлардың өзара мәдениеті өте үлкен жоғары деңгейде болу керек. Актер алдындағы режиссерға қарсы келмеу керек, оған қарсы сөйлемеу керек. Мен сізбен бірге бір сахнада рөл ойнаймын ба? Мен сізге жаңағы замечание айтуға, мен сізге жаңағы кем-кетігіңізді айтуға міндетті емеспін, жаңағы құқылы емеспін. Жоқ, қалай айтсам болады? Иә, құқыңыз жоқ сіздің. Иә, мен оған сізге сізге деген мен құрметім болу керек, үлкен құрметім болу керек. Сондай мәдениет. Бетке айтуға болмайды дейсіз ғой өзінің. Жоқ, енді кем-кетігімізді былай шыққаннан кейін мысалға түскі ас кезінде шай ішіп отырып, осы жеріміз осылай түзекші деп айтуымызға болады, ақылдасып жұмыс жасауға. А бірақ жаңағы бір мәдениетсіз түрде, дөрекі түрде оның кемшілігін бетіне басып сахнада оның кем-кетігін айтып тұруға біздің енді мәдениеттілікке жатпайды. Әртістер арасында өзіндік бір сыйластық болады дейсіз. Иә, иә. Енді жалпы мен сіздерге қараймын да, театрға барған сайын көп сөздер айтасыздар, қалай тез жаттайсыздар. Мен бір өлеңді әрең жаттаймын шыны керек. Сіздерде әлде алдарыңызда суфле тұра ма? Жоқ, бізде енді стол басындағы оқу болады, ары кеткенде бір 10 күн болады. Әрқайсысы өз рөлін айтып отырып, мысалы қазір Ақкөңіл оқиды, одан кейін сіздің сөзіңіз, одан кейін менің сөзім, солай. Ол 10 күннен кейін кішкене бір 20% бойға сіңеді, одан кейін уже сахнаға шыққаннан кейін уже дәптер қолымызға ұстап шығуға болмайды. Енді ол сахнаның бір шетінен киесі де, қасиеті де, екіншіден актердің да өзінің киесі, қасиеті болады. Осы сөзді жаттамай енді сахнада жүрген адамды көрген жоқсыздар ғой, сол сияқты енді жаттап шығамыз. Енді мысалы сіздер жаттаған сөздеріңізден тыс, бір сценарийден тыс сөздер айтылып қалады ғой сахнада қойылым барысында. Сол кезде режиссердан сөз естіп қалатын сәттеріңіз бола ма? Әрине болады. Режиссер ренжиді, жаңа мен берген жаңа задачамен жұмыс жасаған жоқсыздар, жаңағы ана сөзді дұрыс айтқан жоқсыз, не болмаса сол сөзді сіз тастап кеттіңіз ғой, айтпай еттіңіз сол жерінде. Әрбір сөзді қадағалап отыр. Иә, әрбір сөзімізді қадағалап отыр. Негізі сіз енді 20 жылдан аса уақыт тәжірибесі бар актрисасыз ғой енді. Жалпы актер үшін, артист үшін талант маңызды ма, әлде дайындық маңызды ма театр актер үшін? Енді егер талантым жоқ болса дайындалып та жұмыс жасай беруге болады ғой. Мен ойлаймын, мен талант бірінші орында тұру керек шығар деп. Біреулер айтады, 1% талант, 99% еңбек. Талантың болмаса қанша еңбектенсең де қалай алып шығасың сен рөліңді? Өнер адамда талантта туа бітті талант болу керек қой. Мен енді оған қатты қосыла бермеймін.
Талант болмаса, қанша еңбек болса да, шықпайтын дүние ол шықпайды. Шықпайды ол. Жүрегінде болмаса ол. Жүрегіңмен шықпағаннан кейін ішкі жан дүниеңе сіңбегеннен кейін. Екеуі де маңызды. Дайындықсыз талант та шықпайды. Екеуі егіз ұғым ғой. Енді сізді театрға барғасынан бөлекте былай білеміз. Оқытушылық, өзіңіздің қырыңыз бар, шәкірттер тәрбиелеп жүрсіз. Одан бөлек сіздің қандай тағы да хоббиіңіз бар? Мысалы сазгерлікті айтып қалған, естіп қалған жайымыз бар. Енді ол хобби ғой жаңағы. Біз енді актер болғаннан кейін әдейі қазақ әдебиетіне жақындау боламыз. Енді әу бастан мектеп қабырғасынан мен өзім кітапты көбірек оқыдым да. Жаңағы кейде бір сахнада келмей тұрған сөздерді құрап жіберуге, бір кішігірім поэзияларды құрап жіберуге біз міндеттіміз деп ойлаймын. Енді сол жағынан келгенде жазып жіберу қабілетім бар да мен. Одан кейін жаңағы хоббиім қолым бос кездерде кейде бір әншілермен отырып бір сазгерлікке бет бұратын кездерім болады. Ол енді жаңағы тек қана сонымен айналысып жүру деген мәселе емес. Енді актриса болғаннан кейін біз жан жақты болуымыз керек қой. Сегіз қырлы бір сырлы дейсіз ғой. Енді мен сізді өзім біраз жылдан бері танимын ғой. Жалпы сізді театрда ғана емес, мен кино саласынан да көріп қалдым. Оны мен мына «Бір уыс бидай» деген біздің Жетісу телеарнасы фильм түсірген болатын, иә, осыдан 4-5 жыл бұрын. Ұмытпасам. Сонда сіз басты рөлді сомдадыңыз. Қазір көрермендердің естеріне салып, өзіміз де бір есімізге түсіріп алайық, соны экранға назар аударсақ. Саботаж! Ах, враг народа! Сұрақ жауапсыз жаныңды шаханамға аттандырып жүрей! Айбелай! Айбелай! Жоқ! Атай, ақтаны жоқ, атай! Айбелай! Айналай, Алишан! Аяны шақ, атай! Да? Иә. Өте керемет. Бұл кино бастан аяқ біз көріп шықтық. Енді сізде қазіргі таңда кастингтерге осы киноға қатысып жүрсіз бе? Жалпы киноға қызығушылығыңыз бар ма? Қазіргі таңда киноға аса қызықпаймын. Тіпті егер шақырып жатса да бас тартуға дайынмын. Негізі кастингтерге қатыспайсыз, иә? Қатыспаймын. Не себеп? Актриса жан жақты болу керек сияқты. Білмеймін, кино саласына аса қызықпаймын. Негізі қиыны кино саласындағы рөл ме, жоқ әлде театр? Театр әрине қиын. Кинода енді тоқтатып қояды да, дұрыс айтпасаң тоқтатып қойып қайтадан айтуға мүмкіншілік бар да бұл жерде. Сөзді де ол жерде жаттамайсың. Иә. Қазір тоқтатып қойып сөзіңді бір қарап алып соны айтуға мүмкіншілік бар. Театр енді бір жарым сағат халықтың алдында тіршілікті көрсетеміз ғой. Тікелей дейсіз. Иә. Енді актриса болу үшін нені білу керек, нені ескеру керек, өзіңіздің артыңыздан өкшеңіз басып келе жатқан жас буынға актрисаларға қандай ақыл кеңес айтатын едіңіз? Артист болу үшін адамның жаңағы ауқымы кең болу керек дейді ғой, яғни қалай айтсам екен, әдебиетті көп оқу керек, қазақ классик жазушыларының және әлем классикалық жазушыларының кітаптарын оқуға болады. Өзіміздің осы қазақ классиктері бар ғой, Мұхтар Әуезовтен бастап, Сәбит Мұқановтан бастап, Оралхан Бөкей сияқты үлкен жазушылардың өмірбаянымен қоса ол кісілердің шығармаларында жатқа білмесе де түгел оқып шығуға әрбір актер міндетті деп ойлаймын. Әрбір біздің классик ақындарымыздың, ақын жазушыларымыз де үнемі ізденіс үстінде болу керек. Сіздің өмірлік ұстанымыңыз қандай, қағидаңыз? Адалдықтан аттамау. Тәрекелді, керемет. Немене жаңағы? Алла жібін аттамау дейсіз ғой. Қандай? Алла жібін аттамау. Иә, алла жібін аттамай, адалдықтан аспау. Енді шығармашылығыңыз туралы біз білеміз, актриса екен. Енді отбасы жайында аз маз ақпарат беріп өтсеңіз. Қанша балаңыз бар? Иә, екі қыз бір ұлым бар. Жолдасыңыз өнер азаматы ма? Жоқ, өнерге мүлдем қатысы жоқ. Ол кісінің қарапайым жұмысшы кәдімгі. Иә, өнерге мүлде қатысы жоқ, бірақ өнерді жақсы түсінеді ол кісі. Енді ол кісі өнерді түсінгеннен кейін ғана мен өнерде жүрген шығармын деп ойлаймын. Көп ер азаматтар өнерді түсіне бермейді ғой. Мысалы көбісі келіншектерін, әйелдерін жаңағы өнерге жібермей жатады. Үйде бол, бала шағаға қарап деп. Енді ол жағынан келгенде ол кісі менің өнерімді бірінші орынға қояды да. Ең қуанатыным, ол бүкіл өзінің жұмысын тастап қояды да. Сен бірінші жұмысыңды жасап ал. Осы спектакліңді шығарып алғанша мен ешқайда шықпаймын. Балаларға қараймын өзім, іштеңке уайымдама, тамақтарымды өзім жасап беремін, өзім беремін деп солай қолдау көрсетеді. Мен мысалға үлкен қойылымның дайындығына кіріп кеткен кезде
мен үйді ұмытам деп айтсам да болады. Мен кәдімгідей бір ай үйге бармаймын. Сенесіз бе? Енді сіздің жаңағы қойылымдарда ойнайтын рөлдеріңізді керемет ойнайтыныңызды білеміз. Ал енді біздің ойынды қалай ойнайды екенсіз, ортаға шығайық, ойын ойнайық сізбен. Ойынның шартын түсіндіріп өтейін сіздерге. Ақкөңіл мен және Жаңыл ханым сіз жарысатын боласыз. Қазір мына экраннан сөздер шығатын болады. Ол сөздердің дауысты дыбыстары жоқ. Тек қана даусыз дыбыстар ғана беріледі. Сол сөзді табу керексіздер. Мысалы, бір сөз тұрады. Ішінде А, С, А, Е деген әріптер жоқ болады. Тек қана даусыз болады. Қандай сөз екенін айтасыз, дұрыс жауабын келесі бейнеден көретін боламыз. Жақсы, сөзі. Қонақ бастасын. Ал біріншісі. Мынандай сөз. Жақсылық. Жақсылық дейді. Көрейік, ал дұрыс жауабын көрейік. Иә, жақсылық. Ал енді келесісін Ақкөңіл ханымды көрейік. 1-0. Ага, 1-0. Жағымпаздану. Жағымпаздану дейді. Ага. Ал енді оны тағы өзгертейік. Кім бірінші айтады шыққан сөзді? Жақсы. Аңыл ханым, немесе Ақыл ханым. Кім бірінші айтады? Келесі сөз. Бұл ойынды білмеймін негізі. Ал мынау қандай? Кім бірінші? А, Талорған. Дұрыс, дұрыс. Талорған. Бір болдық. Ага. Дұрыс. Келесі. Әріптес. Әріптес. Ага. Ага. 3-0. Филармония. Филармония, 4-0. Ақкөңіл маған жол беріп тұр ғой деймін деп ойлап тұрмын. Жоқ, мен ойланып тұрмын шынымен. Келесің көрейік ал. Мәдениет. Мәдениет дұрыс, аха. Алыс емес сөздер екен. Сіз қалып қалдыңыз ғой, болды. Айтсаңшы. Қолданыстағы сөздер ғой, мәдениет. Жоқ, енді мен ойланайын да кішкене. Өнер. Өнер. Аха. Аха. Дастархан. Аха. Бір Жаңыл ханым айтты. Тауысып келе жатырсыз сізді кәдімгідей. Аха. Мен Жаңыл ханым жеңгенін қалаймын. Бауырсақ. Бауырсақ, о. Біліп тұр ма, Акош? Аха. Басымды беріп тұрғанын серіп тұрған жатсыз, иә. Мынау. Клем. Соңғысы. Клем. Клем дейді. Көрейік дұрыс жауабын. Клем. О, бәсе, бәрекелді. Соңғысын таптыңыз, бірақ жеңіске жеткен бүгінгі біздің бағдарламамыздың қонағы Жаңыл ханым. Келіңіз алдына. Рахмет. Ал енді сізден ән сұрайық. Ән шашу болсын. Жақсы. Ойыннан бөлек.
кешір мені. Күрсінбеш. Thank you.